Қытайдың коронавирусқа қатысты жариялаған мәліметі елдегі шынайы жағдайдан хабар бермейді, дейді дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы. Сонымен қатар ұйым өкілдері вирус жұқтырып, ауруханаға түскендер мен қайтыс болғандардың саны ашық айтылмай жатыр деп ескертті. Бейжіңде осыған қатысты мәліметтерді жылдам әрі тұрақты түрде беруге үндеді. Айта кетейік, бүгін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшылары ковидке қатысты әлемде қалыптасқан ахуалды талқылау брифинг аясында қытайлық ғалымдармен кездеседі.